Республикалық Егемен Қазақстан газетіне бұл 100 жыл толып отыр. Ғасырлық тарихы бар басылымның мерейтойын жамбылдықтар да назардан тыс қалдырмады. Оқырмандар әр жылдары газеттің өңірдегі меншікті тілшісі қызметін атқарған журналистермен кездесіп, әңгіме өрбітті. Толықырақ әріптесім Аят Асқарбекұлы тарқатсын. Бір ғасырлық тарихы бар басылымның тарихы сонау 1919 жылдан басталды. Газеттің алғашқы саны ұшқын атауымен жарыққа шықты. Кейіннен Еңбек туы, Еңбекшіл Қазақ сынды бірнеше рет атау өзгерді. Ал тәуелсіздік алған жылдары ата басылымның аты Егемен Қазақстан болып өзгерді. Қоғам қайраткері Елен Әлімжан дәл осы жылдарды еске алып, естеліктерімен бөлісті. Жазушының айтуынша, 1991 жылдары газетті Шерхан Мұртаза басқарып, жаңа белеске шығарған. Шерхан Мұртазада басқа редакторлардан бір ерекшелігі, ол кісі бір нәрсені қолғаса, соны аяғына жеткізбейтін байды. Мәселе, бір проблеманы көтерема, сол проблема аяғына дейін жазырады. Өйткені, анадан нәтиже шығын көрі. Егемен Қазақстан газетінде қазақ ұлтының көрнекті қаламгерлері қызмет етті. Олардың қатарында Жүсіпбек Аймауытов, Бейімбет Майлин, Мұхтар Әуезов, Тұрар Рысқұлов және Шерхан Мұртазасында тау тұлғалар бар. Өз кезегінде өңірдің тыныс тіршілігі мен халық көтерген мәселелер де ата басылымда үздіксіз жарияланып тұрды. Жамбыл облысының бүгінгі тыныс тіршілігі газет бетінен лайықты деңгейде көрініс тауып келе жатыр деп ойлаймыз. Әрине, шама шарқымызша қалам қуатының күші жеткенше еңбек етіп келе жатырмыз. Өйткені бұл мұндай газеттің облыстағы өкілі меншік тілшісі болуда үлкен жауапкершілік жүктейді. Бүгінде Егемен Қазақстан газеті оқырман арасында сұранысқа ие, басылымның таралымы да арта түсуде. Аят Асқарбекұлы, Лесбек Әбдіжаппар, Ұлжан Таласқызы, 77 News.